майданның жүректе жарасы бар. Қайғысы мен зілі мен наласы бар. Арамызда алшаң басып жүре тұғын. Қариялар азайып барасыңдар. 1941 1945 жылдар аралығында болған соғыс 1418 күнге созылды. Отанын оттан қорғап, жеңіс деп жанын шүберекке түйген азаматтардың ерліктері еш ұмытылмас емес. Бұл соғысқа 200 мың дәрігер, 1,5 миллионға жуық орта буын медицина қызметкерлері қатысқан. Биылғы ұлы жеңістің 75 жылдығына орай ардагерлеріміз туралы айту оларға деген асқан құрметімізді білдіреді. Жеңіс дейміз, жалауымыз желбіреп. Көктем күні нұрын төксе ел жүреп. Табосындай бейбіт күнге жеткізген әкелер мен аналар ғой ер жүрек. Майданға қай жылы аттандыңыз? Мен соғысқа 18 жасымда 44-ші жылы алындым. 45-ші жылы апрел айында Германияда болдым. 4 ағайын дедік. Төртінші боп мен аттандым ғой. Құдайға тоба, аман есен қайттым. Ата, мен де сұрақ қояйын, соғыста қай майданда болдыңыз? Екінші Беларус фронты, 97-ші стрелковой дивизияда минометный взводында болдым. Бай Анапияұлы, сіз бүгінгі біздің саяхатымызға келіп, қонағы болып, уақытыңызды бөлгеніңізге көп алғыс айтамыз. Жасқан баған, жауынан, жарақты ер, ерлігіңді аңызғып таратты ел. Қаһармандық дегенді кейін ұрпақ, жүздеріңе сендердің қарап білер. Дарған мінез, дара ой, дара шыңдар, жарқын жүзді, жүрегі ақ, жанасылдар. Арамызда жүретін алшаң басып, майдангерлер азайып барасыздар. Ерлік сүйген елінің салтылары, жүздерінде жанған от жарқылы бар. Соғыс деген салмағын жалғыз сөздің, бүгінгі ұрпақ өздерін арқылығар. Қастерлейді халқымыз қаһарманын, жүресінде саңғырлы сапарларын. Қайран ерлер, қаһарман ардагерлер, қалдау бүкінесе. Жеңіс туы, жеңіс туы, желбіресін мәңгілік. Жеңіс жыры, жеңіс жыры, асқақтасын жаңғырып. Сайдың серпе тасында қатар көзінген, шері тартқан көртіңе елі сүйсінген. Ән салшы сарбазым, назданып салған өзіңе әлі. Бауыржан Момышұлы, Талғат Бегелдинов, Мәлік Ғабдулин, Түлеген Тоқтаров, Әлия Молдағұлова, Мәншік Мәметова. Ұмытпадық сендерді, ұмытпадық қан төгілген жерлерді, ұмытпадық ұмытуға хақым жоқ, ет жүрегі елім деген ерлерді.